Оқушылар, сәлеметсіздер ме? Балалар, осы видеоға лайк басып, подписаться басасыздар ма? Өтініш сіздерден. Фосфор. Адам денесінде фосфор қосылыстары көп. Кальций секілді. Фосфорда адам қаңқасын құрайды, сонымен бірге ол зат алмасуға да тікелей қатысады. Өте сінімді және адамның жүйке жүйесіне пайдасы зор. Фосфор қосылыстары ірімшікте, бауыр мен мида, жұмыртқаның сарысында, ірі қара мал етінде, уылдырықпен бір қатар балықтарда мол болады. Ал ұн мен нанда сондай ақ әр түрлі жармаларда фосфор фитині күйінде кездеседі. Фосфор міне фасольда, горохта, сырда, овсянкіде, крупа, етте, нанда, творогте, қуырылған жұмыртқада, капустада, картопта, сүтте өте көп. Д витамині кальций, ферол. Адамның терісінде күннің ультракүлгін сәулелерінің әсерінен түзіледі. Ол кальций мен фосфордың шектен бөлінуін жылдамдатып, сүйек ұлпасының мықтылығын әсер етеді. Адам ағзасы Д витаминінің тағамның құрамынан да қабылдайды. Жас сәбилерді Д витаминінің жетіспеуінен болатын ауру мешел деп атайды. Орысша рахит. Мешел ауруына шалдыққан балалардың қаңқасы дұрыс қалыптаспайды. Аяқ сүйектері дене салмағының әсерінен майысады. Сүйек баяу дамиды, ұйқысы қашады, жұқпалы аурулармен көп ауырады. Сондықтан жас сәбилердің мешел ауруына шалдықпау үшін күн сәулесіне шығарып шынықтырады. Д витамині балық майында, бауырында, уылдырығында, жұмыртқаның сарысында, жануарлардың бауырында, сүт өнімдерінде мол. Кальций. Міне, химиялық әріп. Сүйекте кальций гидроксофосфаты түрінде кездеседі. Ересек адам үшін тәуліктік мөлшері 800-1200 миллиграмм. Қанда кальцийдің мөлшерінің төмендеуі қалқанша маны бездерінің қызметінің күшеуіне әкеледі. Кальцийдің қанға түсуі күшейеді. Керісінше қанда кальцийдің мөлшерінің артуынан орталық жүйке жүйесінің қозғыштығы күрт жоғарылайды. Ұстама судорога пайда болып, өлімге жалғасуы мүмкін. Кальций творогте, нанда, жұмыртқа сарысында, сүтте кездеседі. Фосфор адам ағзасындағы зат алмасуды қалыптастырады. Кальций тәрізді фосфорда сүйектер мен тістерге мықтылық береді. Ағзадағы фосфордың 85% сүйектерде болады. Қалған мөлшері ағзаның клеткаларында жүретін алуан түрлі химиялық реакцияларға қатысады. Олардың ішінде ең маңыздысы энергия түзілу, нәруыздар синтезі, нәруыздардың көмірсулардың, майлардың метаболизмі. Адам ағзасы фосфордың тапшылығын сезбейді. Әдетте фосфор артық мөлшерде болады. Артық болғандығы қауіпті де емес, бірақ ағзада фосфор мөлшері мен кальций арақатынасы өзгермеу керек. Сүйектегі кальций жұмсалып, олар әлсірей бастағаннан-ақ кальций мен фосфордың теңгерімін ағза өздігінен реттеп отырады. Остеопорозды емдегенде ағзада кальцийдің көбеюін ғана ескермей, фосфорды азайту жағында қарастыру керек. Кальций тапшылығы. Кальций тапшылығынан ұйқысыздық, ашуланшақтық байқалады. Жүректің соғуы жиілейді. Қан қысымы көтеріледі, қандағы холестерин көбейеді, бұлшықеттер тартылады, тырнақтар сынғыш болады. Сүйек қанқа жүйесінде зардап шегеді. Аяқтарының дамуы әлсіз, қазіргі кезде жастан асқан соң жүре бастайды. Арнайы бір жаста кальций азая бастайды. Яғни 50 жастан кейін, 40 жастан кейін байқалады.
кальций ересек адамдарда да жетіспейді. Соның салдарынан остеопороз жиіленеді, көбейеді. Көпшілік жастарда да ағзада кальций тапшылығынан түрлі онкологиялық аурулар жиілеп келеді соңғы уақыттары. Жүгіріп тұру керек, таза ауада көп жүру керек. Фосфор адам денесінде фосфор қосылыстары көп. Кальций секілді фосфор да адам қанқасын құрайды. Сонымен бірге ол зат алмасуға да тікелей қатысады. Өте сінімді және адамның нерв жүйесіне өте-өте пайдасы зор. Фосфор қосылыстары сырда, бауыр мен мида, жұмыртқаның сарысында, ірі қарамал етінде, уылдырықпен бір қатар балықтарда мол болады. Ал ұн мен нанда сондай-ақ әртүрлі жармаларда фосфор фитин күйінде кездеседі. Фосфор мен химиялық әріп бірнеше балықтарда кездеседі. Оқушылар, біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз.